аяқтадық. Енді бірінші тапсырма бойынша әр сөйлемге иә немесе жоқ деген жауап арқылы толық жауап бересіңдер. Түсінікті ме? Жақсы. Бірінші сөйлем. Ыбырай Алтынсарин мүсінші дайын. Ыбырай Алтынсарин мүсінші емес. Мүсінші емес, жақсы. Ыбырай Алтынсарин ұстаз. Милана? Ыбырай Алтынсарин ұстаз. Жақсы. Рахмет. Ғалымның мұражайы Семей қаласында орналасқан. Аға? Жоқ, ғалымның мұражайы Арқалық қаласында орналасқан. Рахмет. Демек, мәтінді жақсылап тыңдап түсінген екенсіңдер. Енді екінші тапсырмаға көшеміз. Екінші тапсырма бойынша мәтінді мұқият тыңдаңдар. Содан кейін мәтінді оқисыңдар. Содан кейін мәтінге біз сендермен ат қоямыз. Ал топта конверт әдісі арқылы сұрақтар құрастырамыз осы мәтінге. Жарай ма? Жақсы, тыңдаймыз. Ыбырай Алтынсарин қазақ балалар әдебиетінің атасы. Ол балаларға арнап көп әңгіме жазған. Ыбырай Алтынсарин қазақ даласына жаңалық әкелді. Ол мектеп ашты. Ахмет Байтұрсынұлы, Спандияр Көбеевтер сол мектепті бітірді. Ол орыс ғалымдары Григорьев, Ильинскиймен дос болған. Ыбырай Алтынсарин ұлы ұстаз, ұлы тұлға. Ал қандай ат қоямыз мәтінге? Қандай ат қоямыз? Қандай ат қойға болады мәтін бойынша? Жоқ. Ыбырай Алтынсарин қазақ балалар әдебиеті. Жоқ, Клим. Ат қояйық. Азаглайым. Қандай ат қоямыз? Ұстаз. Жақсы. Ұлы ұстаз деп ат қойды екен, иә? Ал енді қазір сендер топта конверт әдісі бойынша мәтінге 4 сұрақ құрастырасыздар. Бірінші топ сендер мына жерге келесіңдер, мына жерде жұмыс істеп, топпен жұмыс істейсіздер. Екінші топ, екінші партада 4 сұрақтан құрастырамыз. Тездетіп, иә? Осы мәтінге қатысып, тек мәтінге қатысып сұрақтар жазамыз. Отырамыз. Аха. Әрине. Мәтінге қатысты сұрақ құрастырамыз. Талдаймыз. Талдап, жақсылап, мәтін құрастырамыз, е? Сұрақтарын дұрыстап құрастырамыз. Ақылдасамыз топта. Тездетеміз. Третий вопрос. Чей будет? Мәтін бойынша тек мәтінге қатысты сұрақтар құрастырамыз. Иә, тек мәтінге қатысты. Қандай ұстаз? Косметика. Никита косметика. Қандай ұстаз? Вот, видишь. Так.
Тездетеміз, иә? Четвертое. ÜA. Дұрыс. Бірінші топ 3-ші сұраққа, 4-ші сұраққа келді. Екінші топ. Так, екінші топ тездетеміз, уақыт аз бізде. Тез. Уақытымыз шектеулі. И последнее. Бірінші топ дайын, иә? Жақсы. Орындарына отырыңдар. Бірінші топ болды, екінші топ тездетеміз болды. Бір сұрақтан құрастырамыз, иә? Жақсы. Екінші топ болды. Ал. Енді Ахат болды, жазып болды. Ясирина. Қазір сұрақты, бір сұрақтан оқимыз. Конвертке жазған бір сұрақтан оқисыңдар, содан кейін сұраққа жауап бересіңдер. Жарай ма? Бізде бірінші топ дайын болған, сондықтан бірінші топ өз сұрақтарын қойсын. Ал, бастаймыз. Мәтін кім туралы? Кім жауап береді? Мәтін кім туралы? Яғасирина? Мәтін Ибрай Алтынсарин туралы. Жақсы. Сендердің екінші топ, сендердің бір сұрақтары? Ибрай Алтынсарин не жазды? Я? Не жазды? Кім жауап береді? Данил? Ибрай Алтынсарин. Я, Клим? Ибрай Алтынсарин әңгіме жазған. Жақсы, жазды, жарайды. Жақсы, екінші сұрақтар. Клим кім қояды? Клим. Ибрай Алтынсарин. Бет қарай бер. Кім оқысын, аға? Ибрай Алтынсарин достары кімдер? Ибрай Алтынсарин Достары ғалымдары. Кімдер? Кімдер? Амира? Григорьев Ильминский. Григорьев және Ильминский. Жақсы. Келесі сұрақты оқиды. Кім оқиды? Амира оқи ма? Ахат, сұрақ. Ибрай Алтынсарин кім? Ибрай Алтынсарин кім? Я? Назар? Ибрай Алтынсарин қазақ даласына жиналып кетілді. Кім? Ибрай Алтынсарин ұлы ұстаз. Жақсы. Ұлы ұстаз, әрине. Жақсы. Келесі сұрақ. Ваш сұрақтар. Ибрай Алтынсарин қандай ұстаз? Қандай ұстаз? Жауап. Ибрай Алтынсарин қандай, Нәжип? Толық полностью? Ибрай Алтынсарин ұлы ұстаз. Жақсы. Амира? Ибрай Алтынсарин қазақ даласына не әкелді? Қазақ даласына не әкелді? Назар? Ибрай Алтынсарин қазақ даласына жиналып кетілді. Жақсы. Келесі соңғы сұрақ. Я? Ибрай Алтынсарин не ашты? Ибрай Алтынсарин не ашты? Ол мектеп ашты. Жақсы. Рахмет. Соңғы сұрақ, Милана? Ибрай Алтынсарин не достары кім? Тұра, подожди. Милана, еще раз вопрос. Ибрай Алтынсариннің достары кім? Ибрай Алтынсарин достары кімдер, я? Жақсы. Кімдер? Ибрай Алтынсарин достары ғалымдар. Жақсы. Ибрай Алтынсарин достары ғалымдар. Рахмет. 4 сұрақтар сендер құрастыра алдыңдар. Сұраққа жауап бере алдыңдар, я? Ендеше мәтін толығымен түсіндірді сендерге. Солай ғой, я? Жақсы. Ал енді біз сендермен осы тұңғыш ұстаздың кел балалар оқылық өлеңін жатқа білеміз, я? Орнымыздан тұрамыз. Қазір өлеңді барлығымыз айтып шығамыз, я? Ал 1-2-3 кел балалар оқылық. Кел балалар оқылық, оқығанды ойынге, ықыласпен тоқылық, оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жағылар, тілегеннің ardынан іздемей ақ табылар. Рахмет, отырыңдар. Енді сендермен 4-ші тапсырмаға қазір көшеміз, я? 4-ші тапсырма бойынша сендермен тірек сөздер арқылы мәтін құрастырып жазамыз. Дәптерлеріңді ашыңдар. Жұмыс дәптерімізді ашамыз.